Менің өмірлік кредом ұлтқа қызмет ететін салауатты да сауатты ұрпақ тәрбиелеу. Алаштың ақын ұлы Мағжан Жұмабаев айтқандай, мен оқушының шырағын жағу үшін мектептемін. Басты мақсатым жеке тұлғаның іскерлігі мен дүниетанымын кеңейтіп, оқушылардың оқуға деген қызығушылығын ояту, ынтасын арттыру, өмір сүру қабілеттерін дамыту. Әр сабағымда ұлттық құндылығымызды дәріптеп, елін сүйетін тұлға тәрбиелеу. Ұстаздық жолымда ізденіс пен еңбектің нәтижесінде айтулы жетістіктерге де жетудемін. Оқушыларым облыстық Абай оқуы, Қасым оқуы және де басқа шығармашылық байқаулардың жүлдегерлері. Шәкіртім Шәкенова Әнел облыстық пән олимпиадасының 2-ші орын жүлдегері болса, Ержан Айым атты оқушым республикалық кезеңнің 1-ші орын жеңімпаз екенін мақтанышпен айта аламын. Жетістіктерім Қарағанды облысы білім саласындағы 100 жаңа есім жинағына енген. Бүгінде менің редакторлығыммен гимназиямызда Мағжан журналы жарық көруде. Ақындық қырым, жыр жаздым жүрегімнен атты байқаудың бас жүлде иегерімін. Өмірімді өлеңмен өрнектедім атты жыр жинағым жарыққа шыққан. Тәжірибемдегі жинақталған шығармашылық жұмыстарыммен үнемі бөлісіп отырамын. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығын, Қарағанды облысы білім беруді дамытудың оқу әдістемелік орталықтары ұйымдастырған семинарларда бірнеше мәрте іс тәжірибеммен бөлістім. Мен өз мамандығын ерекше жақсы көретін, елдің ертеңі үшін қызмет етуден аянбайтын, бақытын мұғалімдіктен тапқан ұстазбын. Мен сенемін ертеңіме, құрылмайды болашақ ертегіге, шәкіртіме үмітпен қарап тұрып, ұстаздықтың көз тартам желкеніне. Әдебиетті өмір деп білдемекпін, әдебиетті өнер деп сүйдемекпін, сөз құдірет жөнімен сөйлей білу, жаратқаннан берілген сый демекпін. Бір Алладан келетін несібенің бұйыртқанын бөліп жеп өсіп едім, енді өзім де ізімнен ергендерді адамдықтан аттатпай өсіремін.